Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен осындай әдемі, дәмді пирогтың рецептімен сіздермен бөлісетін боламын. Қазір ортасының қалай піскенін көрсетемін. Видеоның соңына дейін қарап, лайк басып, комментарий жазып, қолдап кетуді ұмытпаңыздар. Жұмсақ күшті болып піскен, міне орталарына дейін. Әдемі туған күнде дүкендерден қымбатқа торт алмай, осылай үйден де жасап көрсеңіздер болады. Қараңыздар, міне қалай піскен. Қыздарым өте жақсы көреді. Жалпы отбасымызбен тәттіні жақсы көреміз. Қытырлап, күтірлеп бар заттардан жасалатын осындай кереметтей пирогтың рецептімен бөлістім сіздермен. Қараңыздар, ортасын қандай болып тұрған. Ерекше, дәмді, бір жасағаннан шығатын, үйдегі бар заттардан көбінесе дайындалатын осындай кереметтей пирогтың рецептімен бөлісейін деп тұрмын. Өзім сметане, карамельный, восточный, творожный деген сияқты бірнеше пирогтарды істеп және сатып айналсам, бірақ енді бұл пирогты көбінесе үйдегі отбасыма ғана арнап істейтінмін. Енді YouTube каналыма салайын деп шештім. Енді ол үшін бізге қазір міне 160 грамм 72% майымыз қажет. Осыны салып алайық. Егерде қолдың майы болса, қолдықпен де жасай берсеңіздер болады. Осы әдемі үйдегі бар заттардан жасалатын пирогты жасау үшін бізге ең алдымен 160 грамм майымыз қажет. Бұл 72% майымызды алдық. Мен пирогтың барлығына осыны пайдаланамын. Және 150 граммдай қаймақ керек. Енді бізде мына жерде қаймағымыз 15%-тік 180 екен. Енді кішкенесін алқап қалғанын барын салатын боламыз. Майымыздың үстіне саламыз. Азғантай бөлігін ғана алып қаламыз. Және осының үстіне бізде қантымыз қажет. 120 граммдай қантымыз салып аламыз. Енді бізге 2 шай қасықпен қопсытқыш салу керек. 1, 2. Енді үлкенірек болса 1 жұмыртқа, кішірек болса 2 жұмыртқа қоссаңыздар болады. Мен енді үлкенірек 1 жұмыртқаны алдым. Енді осының барлығын араластырып аламыз. Міне осылай шанышқымен майымызды, жаңа қантымызды, жұмыртқамызды, қопсытқышымызды барлығын араластырып аламыз. Ұнымызды салғанда қазір өзі де әдемі болып бірігеді. Міндетті түрде достар, онда електен өткізіңіздер. Сол кезде қамырымыз да әдемі болып шығады. Енді қазір кішкенеден салып отырып, осылай араластырамыз. Шанышқымыз бізге қажет емес. Қолымызбен ұсақ қамыр дайындайтын боламыз. Қамырымыз өте қатты да болып кетпеу керек. Мен пирогтарымның барлығына достар осы 72%-тік майды пайдаланам. Әдемі қамырымыз дайын болып қалды. Енді қазір барлығын түсірудің қажет жоқ деп ойлаймын. Қазір ұнды сала отырып, барлығын дайындағаннан кейін бір жайды көрсетемін. Міне достар, біздің қамырымыз дайын болды. Міне барлық жаңағы видеодағы қосқан заттардан міне осындай қанша ұнды сіңірді, сонша ұнды сала отырып дайындадық. Енді осыны 10 минутқа холодильникке салып қоя тұрамыз. 5 минут қойсаңыздар да болады. Енді салып. Қамырымыз дайын. Енді біз осындай жаңғақты қазір ұсақтап турап дайындап алатын боламыз. Кішкене бөлігін бетіне себуге алып қаламыз. Ал мына жерде дүкеннен сатып алдым. Енді бұл да лимонмен, апельсинмен лимон қосылған екен. Сол себепті қосып көремін. Сіздердің үйлеріңізде алмадан тартылған, үйден жасалған осындай әдемі тәттілер болатын болса, арасына қоса беруге болады. Видеоның соңына дейін көріп, лайк басып, комментарий жазып кетуді ұмытпаңыздар. Каналды қолдап кетіңіздер. Түсінікті болу үшін сіздерге көрсетіп кетейін. Жаңғағымызды өте ұсақ қылмай, осылай турап дайындап аламыз. Қазір енді барлығын турап алайық.
осыдан кейін сіздермен бөлісетін боламын. Көріп тұрғандай жаңғақтың барлығын осылай турап алдым. Енді қазір осыны бір ыдысымызға салып алатын боламыз. Осыған қазір кішкене қант қосып араластырамыз. Қандай дүкеннен торт сатып алмай осылай жасасаңыздар болады. Міне жаңғағымыздың үстіне 2 ас қасықтай қант саламыз. Енді осыны араластырып аламыз. Қазір енді біз пюремізді дайындағанда осыны салатын боламыз. Қамырымызды міне алып шықтық, әдемі болып тұр. Холодильникке салғаннан кейін. Енді осыны 3 бөлікке бөліп аламыз. Бір бөлігін кішкене үлкенірек қылып аламыз, өйткені себебі бетіне керек болады. Бетіне жағады кішкене үлкенірек болсын, осылай дұрыс шығар. Мына бөлігі үлкенірек, мына 2-ге бөлеміз. Қамырымызға күшті болып тұр. Қолға да жабысып жатқан жоқ, әдемі. Міне осылай барлығын сып аламыз. Енді түсінікті деп ойлаймын. Қазір барлығын болғаннан кейін көрсететін боламын. Сып алдық, енді формамызға салатын боламыз. Өте қалың да болған жоқ. Шұқа болды. Мен енді осы формамен істеймін барлық пирогтарымды. Қамырлардың барлығын осылай алып тастаймыз. Өздеріңіз көріп тұрғандай. Жетпеген жеріне достар осылай кішкене жалғап қолымызбен біріктіріп жіберетін боламыз. Бұны жиегінді алып тастаймыз енді осылай. Ішкі жақтарын тағы бір басып жіберейік, артық болмайды. Әдемі болып пісу үшін мен барлық пирогтарда осылай шаншқымен астын тесіп шығатын боламын. Осының бетіне салып, қант араласқан, өздеріңіз көріп тұрсыздар. Енді осылай әдемілеп тұрып жазып аламыз. Екінші қамырымызды осылай сып аламыз. Міне достар, екінші қамырым да дайын болды. Оны да енді осы қамырдың бетіне қойып, осылай біріктіріп жан-жағын қосатын боламыз. Артық жері болатын болса, алып тастайсыздар ғой өздеріңіз. Енді жасап жатқанда көресіздер. Балалар бақытшы, балама жоқ. Міне достар, енді қазір артық қамырының барлығын осылай қолымызбен алып тастайтын боламыз. Міне өздеріңіз көріп тұрғандай. Достар, шетінен осындай азғантай қалды. Енді қазір үшінші қамырымызға қосып жіберетін боламыз. Міне енді мына бетін осылай аздап қана осылай кесеміз шаншқымен. Достар, енді джемді осылай үлкен қасықпен алып, осылай жазып алатын боламыз. Енді керемет шығады достар, міндетті түрде жасап көріңіздер. Осы жеткілікті деп ойлаймын. Лимон иісі деген аңқып тұр ғой кәдімгідей. Төменге барлық құрамдарын жазып қоямын. Не керек екенін, қалай салу керек екенін видеоны қосып, міндетті түрде жасап, таныстарыңызға жіберіңіздер. Ол кісілер де жасап көрсін осындай әдемі, дәмді, тәтті пирогтарды. Достар, міне үшінші қамырымызды ысып дайындап алдық. Енді міне қазір бетіне салып жан-жағын біріктіретін боламыз. Жан-жақтарын барлығын біріктіріп алайық, әдемі болып тұрсын. Артық қамырдың барлығын осылай алып тастаймыз достар. Міне осылай кішкене ғана қамырымыз қалды. Енді мынаны кішкене басып жіберейік жан-жақтарын. Мәссаған достар, мен бетіне жұмыртқаның сарысын жағуды ұмытып кеттім ғой. Жаңа қайтадан бетіне кішкене алып, жағын таласып, жұмыртқаның сарысын жағып жатырмын. Жұмыртқаның сарысын жағып алдым. Енді жаңғағымызды бетіне салып шығатын боламыз осылай. Біздің пирогымыз осылай дайын болды.
Енді пешімізге салып пісіріп аламыз. Бүгінгі мен дайындаған ерекше дәмді пирогым осылай шықты. Іші де сырты да ерекше піскен. Дайындалу жолы өте оңай. Үйдегі бар заттардан жасауға болады. Сондықтан каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып қолдап кетуді ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге дәмін бірге көретін боламын. Видеоны соңына дейін қарап кетіңіз. Мен қараңыздар. Мәссаған есі деген күшті болып тұрған. Мясына беріп сияқты. Нағыз шаймен күшті кетеді. Ерекше енді. Бір тілімін алдым, не осындай болып тұр. Қараңыздар, күшті. Туған күнде қымбатқа торт сатып алмай, осылай үйден жасасаңыздар болады. Енді сіздермен бірге дәмін бірге көрейік, қалай болып тұр екен. Қамыр деген шөп жұмсақ. Қалай күшті болған. Каналыма тіркеліп достар, лайк басып, комментарий жазып кетуді ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.